әзіргі күнде адамдар көп таза жүрмегендіктен, Аллах Тағаланы ғафілетте, Аллах Тағаланы көп дәріптемегендіктен, сондай не бұзғыншылық көбейгендіктен әзіргі уақытта сондай жын тиген адамдар болады. Ол жындар біздің ислам ғалымдар айтты, ауру екі түрлі болады деді. Тән ауру болады, жан ауру болады. Тән ауруы біреу соқыр ішек болса, ол не дейді? Оны больницаға апарып емдеу керек, операция жасап. Ал екінші ауру бар, ол не? Ол жан ауруы дейді. Ол жан ауруы деген сөз не? Ол шошып қалуы мүмкін. Бізді кішкентай күнімізде айтатын еді, мына күлге дәрет сындырма, жаңағы не? Есік алдыңа кірдің суын төкпе, осында осында сол нәрселердің бәрін. Сөйтсе, сондай күл тұрған жерде, сондай әртүрлі малдың сүйегі жатқан жерлерде, сол жерлерде жындар өмір сүреді екен. Бұл жындар көбінесе сол бос үйлерде, сондай нәрселерде өмір сүреді. Кейде байқамай, бір адамға жын кіріп кеткен екен. Қаланың үйлерінде, білесіздер, көбінесе дәретхана іште болады ғой. Біреу ыдысты жуып жатты да, қайнақ суды дәретхананың ішіне шаша шапты. Сөйтсе соның ішінде, дәретхананың ішінде жынның баласы тұр екен, күйіп қалған. Ол жынның шешесі ашуланып, ол адамға кіріп алған. Оны апарып больницаға апарып тексертеді, табылмайды ауруды. Ары тексереді, бері тексереді, өзіге салады. Сөйтіп апарып жаңағы мықты оқитын, Құран мен ем салатын шейхқа барса, Құран оқытса, жаңа сөйлеп шыға келген ғой. Неге кіріп алдың бұған десе? Бұл менің дәретханада тұрған балама ыстық су шашып күйдіріп тастады. Сен неге кірдің ол жерге? Сондай ол не? Сол мәселелерде көп адамдар, куә болған адамдар бар. Және ол жындар, яғни біз одан қалай қорқатын болсақ, олар бізден солай қорқады. Сондықтан әр уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қандай нәрсені істесең не деп айтты? Бисмилла деп айтты. Бисмилла деп Аллаһтың аты шықты ма, ол жоқ болды. Үйіңе кірген уақытта да, есіктен аттап кірген уақытта ассаламу алейкум деп кіру керек екен. Сен есіктен аттап, үйде ешкім жоқ болса да, ассаламу алейкум деп есіктен аттап, табалдырықтан аттап кірдің ба? Жындар айтады екен, бүгін бұл үйге қонуға бізге орын жоқ дейді. Ал егер сен айтпай кіріп қалдың ба? Адракнал мабит дейді. Біз қонатын үй таптық дейді. Сондықтан кеше жақын жақсылап дәретті алып, жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты ғой, ихлас, фалах, нас аят курсиді оқып, қолыңа үрлеп, денеңе түгел сипап, бисмилла деп көрпеңді ашып, жататын болсаң саған өлуге тыншытасың. Сондықтан сол сабақтың қорытындысында әзір уақытта кейбір адамдар, ол сол жынға бар екендігіне сенбейтін адамдар, ол медицина оны таба алмайды, ол ауруды. Таба алмағандықтан оны аппаратта не істейді? Ол анау уколды салады да, салып, адам нервісін өлтіріп тастайды. Нервісін өлтіріп тастаған уақытта жын жүйкеге әсер ете алмай қалады. Әсер ете алмағаннан кейін ол біраз тыныш болып қалады. Уколдың күші кеткен уақытта қайтадан құтыра бастайды. Өйткені ол не? Ол жын адамның жүйкесіне әсер етеді. Жын адамның кіріп, миына отырып алады екен әр жеріне. Сондықтан ол не? Біз намазымыз, дәретімізді алып, туалетке кірген кезде, дәретханаға кірген уақытта оның дұғасы бар, үйге кіргенде оның дұғасы бар, үйден шығарда дұғасы бар, соның бәрін жаңағы айтып жүретін болсақ, балаларымызға кешкісін балағатқа толғанша Ихлас Фалах сүресін аятыл күрсіт оқып, сөйтіп дем салып жатқызып жүретін болсақ, иншалла барлық неден жамандықтан ұзақ боламыз. Сондықтан иншалла Аллах Тағала бәрімізді, осы жиналып отырған сабаққа жиналып отырған бәрімізді Аллах Тағала сауаптан жазсын. Иншалла естігендерімізді
özüme jene bärimizge aman etip nasip etsin. İnşallah bu dünyada da ahirette de Allah Taala'nın rahmatına, peygamberimizin şefaatine iyi bolatın. Bilinirin kıl. Subhanallah ve hamdik. Subhanallah.